9 мамыр жеңіс күні. Бұл мереке 2-ші дүниежүзілік соғыстың бар ауыртпалығын өз мойнымен көтеріп, отан үшін от кешіп, соғыстың қанға бөккен даласында қайсарлықпен шайқасқан. Жеңістің туын желбіреткен ұлы отан соғысының ардагерлері үшін ерекше. Ал бүгінгі хабарымыз халық қаһарманы Мәулен Қалмұрзаевтың рухына арналған. 2005 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұлы жеңістің 60 жылдық мерекесіне орай 2 майдангерге ең жоғарғы награда халық қаһарманы атағын табыс етті. Соның бірі біздің бүгінгі кейіпкеріміз шардаралық Мәулен Қалмұрзаев ақсақал еді. Оңтүстік жұртшылығы үшін бұл айтулы оқиға болды. Оңтүстіктен шыққан тұңғыш халық қаһарманына құттықтаулар, ыстық тілектер толассыз ағылып келіп жатты. Шардараның ғана емес, оңтүстік Қазақстан облысының мақтанышына айналған бұл марапатқа барша жұрт арқа жарқа қуанды. Бұл шын мәнінде ел өміріндегі елеулі оқиға еді. Бірақ ол шаттығымыз ұзаққа бармады. Жазмыштан озмыш. Небәрі 2 айға жетер-жетпес уақытта, дәлірек айтсақ, 2005 жылдың 25 маусымында Мәулен атамыз бақилық болды. Бұл халық қаһарманы атағымен қоса берілген алтын жұлдыз белгісі және отан орденін жарқыратып таққан атаны салтанатты түрде қарсы алып, қаһарман қариямен кездесулердің қызуы әлі басылмай жатқан кезде. Кеше ғана құтты болсын айтуға келгендер енді көңіл айтуға мәжбүр болды. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қадірменді қарияның отбасына көңіл айту жеделхатын жіберді. Бүгін ұлы жеңістің 72 жылдығына орай Мәулен Қалмұрзаевтың өмірі, еңбектегі ерлігі туралы бір ауық еске алып, көрерменге ұсынғанды жөн көрдік. Мәулен Қалмұрзаев 1919 жылы Өзбекстан Республикасының Жазақ облысы Фарыш ауданы Киров атындағы кеңшарда дүниеге келді. 14 жасынан бастап мал шаруашылығы кеңшарында жұмысқа қабылданды. Неміс фашистері Кеңес одағына баса көктеп кіргенде, кісі сержант Мәулен Қалмұрзаев Украинаның Бердичев қаласында өзі құралпы жастармен бірге әскери борышын өтеп жүрген болады. Жау басып кірді деген суық сөзді бұлар маусымның 22-сінен 23-іне қараған түні естіді. Дабыл қағысымен бүкіл полк үдере көтеріліп, ұрыс қимылына кірісіп кете барды. Жас жауынгер 3-ші Украина майданының 6-ші армиясы, 8-ші танк дивизиясы, 4-ші мотоатқыштар полкының құрамында соғысқа қатысады. Бердичев Львов қалаларын жаудан қорғауда жан аямай ұрыс жүргізеді. Әсіресе Киль бағытындағы соғыс аса ауыр дейді. Осы қанды шайқаста Мәулен Қалмұрзаев айрықша ерлігімен көзге түседі. Сол ерлігі үшін алғаш ұлы отан соғысы орденімен марапатталды. Барлаушы болып жүріп, қиян-кескі шайқастың арасынан ебін тауып, жау тылынан қаншама тіл алды. Бір ұрыс үстінде соқтығысқан 2 танктың ортасында қалып кетті. Құдай сақтаған екен, аман қалды. Бірақ сол аяғының өкшесін абажадай тажалдың шынжыр табаны мұжып кетті. Табанымен жер түріп тұрғанның өзі үлкен бақыт екен, сонда сезінді майдангер. Осы шайқаста ауыр жараланған бір топ жауынгерлер Самарқан госпиталіне келіп емделді. Ем қабылдап болып, қайта майданға сұранған жауынгерді әскерге жібермей қойды. Госпитальдің арнайы комиссиясы табанымен нық басып жүре алмайтын Мәулен Қалмұрзаевты елге қайтарды. 1942 жылы елге оралған жаралы жауынгер еңбек майданына жең түре араласып кетті. Қызылқұм ауданына қарасты Шымқорған кеңшарында ферма зоотехнигі болып жұмысын бастаған жас маман өзінің іскерлігі мен біліктілігінің арқасында ферма меңгерушісі совхоздың кәсіподақ комитетінің төрағасы қызметіне жоғарылады. Мәскеуде оқып келді. Жан жақты ысылған малдың жайын, жұмыстың жапсарын жетік білетін жігіт қайысты болмасын асқан жауапкершілікпен атқаруды әдетке айналдырды. Мұның қабілетін бағалаған облыс басшылары 1954 жылы Созақ ауданындағы Тасты кеңшарына директор тағайындайды. Шу өзенінің бойына өзі бас болып салдырған көпірді ауылдағы адамдар бүгінде Мәулен көпір деп атайды. Директор болып келгенде Тастыдағы қой саны 21 мың болса, аз уақыттың ішінде бұл көрсеткіш 37 мыңға артты. Қаракөл елтірісінің бірінші сорттылығы 82%-ға дейін өсті. Ауылда мектеп, аурухана, мамандарға арналған үйлер салынды. Елді мекенге жарық беретін күшті электр станциясы іске қосылды. Айналдырған 4 жылдың ішінде асыл тұқымды мал басы 53 мыңға көбейді. Мәулен Қалмұрзаевтың қажырлы еңбегінің арқасында экономикасы құлдыраған шаруашылық облыстағы ең алдыңғы қатардағы шаруашылыққа айналып шыға келді.
осы жетістігі үкімет тарапынан да жоғары бағаланды. 1958 жылы бірінші Ленин орденін төсіне тақты. Халқымызда ел есімін ер шығарады, ер есімін ел шығарады деген аталы сөз бар. Бұл бекер айтылмаса керек. Еліміздің халқымыздың абыройын асқақтап, беделін өсіріп, атын әлемге асқақтатқан қанша азаматтарымыз бақылық болды. Сол ағамыздың бірі Мәулен Қалмырзаев еді. Ел жадынан шығармай, батырдың соғыстағы және бейбіт өмірдегі ерлік істерін әрқашан мақтан тұтып, қастерлеп келеді. Ешкім де, еш нәрсе де ұмытылмайды. Облысымыздан шыққан тұңғыш халық қаһарманы Мәулен Қалмырзаевтың есімін мәңгі есте қалдыру мақсатында Шардара аудандық ардагерлер кеңесі осыдан 2 жыл бұрын Шардарадағы жаңадан салынған мамандандырылған мектеп-интернатқа батырдың атын беру жөнінде тиісті орындарға ұсыныс жасаған. Бұл халық қаһарманының рухына жасаған сауапты іс ұлы жеңістің 72 жылдық мерекесі аясында жүзеге асатын көрінеді. Халық қаһарманы Мәулен Қалмырзаев 1958 жылы зейнетке шықса да 1981 жылға дейін Көксу кеңшарының директоры қызметін атқарды. Асыл тұқымды мал өсірумен айналысатын Көксу кеңшары Мәскеуде өтетін бүкілодақтық халық шаруашылығы жетістіктері көрмесінің 5 рет жеңімпазы атанды. Бір кеңшар үшін осы ширек ғасырға жуық басқарған директор үшін бұл дегеніңіз ауыз толтырып айтатын жетістіктер. 1966 жылы екінші рет Ленин орденімен марапатталды. Одан басқа да еңбек қызыл ту, құрмет белгісі ордендерімен бірнеше медальдарды иеленді. Қазақстанның еңбек сіңген зоотехнигі белгісімен марапатталды. Бірнеше рет аудандық, облыстық кеңестердің депутаттығына сайланды. Шардара ауданының құрметті азаматы атанды. Мәулен атамыз жандары Бибажар апамен бірге 11 ұл қызды тәрбиелеп өсірді. Олардан 29 немере, 27 шөбере сүйіп барып, 86 жасында қайтыс болды. Мәулен Қалмырзаевты шардаралықтар қайраткер азамат қазыналы қария ретінде жадына сақтап, есімін құрмет тұтады. Мәулен Қалмырзаевты шардаралықтар қайраткер азамат қазыналы қария ретінде жадына сақтап, есімін құрмет тұтады. 2006 жылы тұңғыш президент саябағындағы аудандық тарихи өлкетану мұражайы жанынан халық қаһарманы Мәулен Қалмырзаевтың ескерткіш мүсіні орнатылды. Ауданға келген қонақтар жас ұрпақ бүгінде осынау ескерткіштің басына барып, гүл шоқтарын қойып, тағзым етіп тұрады. Сен оны құрметте, түсіндің бе қарағым? Ол ақшаға сатқан жоқ, тізеден кесіп аяғын. Еріккеннен ұстап та жүрген жоқ, қолтықтағы ұзын таяғын. Кеше елге қатер төнгенде, ол жауға қарсы шапты. Бізді жауламақ болған ажалды өркеудесімен қақты. Ол арыстанша алысты, өлім соққысын өз үлесіне алды. Денесін оқ пәршелесе де, ел намысын қорғап қалды. Сен оны құрметте, түсіндің бе қарағым? Сенің келешегің үшін берді ол азаттық жолында аяғын. Жойылсын жалғыз сөз соғыс деген, оқтаусы мәңгілік жойылсын. Бомбаның орынын тегістеген, күректер музейге қойылсын. Кел достарым, ән бастайық, көтерім жаңырды. Өткен күн қайтадан жанбайды. Солудың кестелі орамалы, сүртсін тек тершіген маңдайды. Кел достарым, ән бастайық, көтерім жаңырды. Даласындан абаласынан жоқтамасын мәңгілік. Даласында
Сауал бердім білгім кеп. Қуанышты мереке, жеңіс күні қай күн деп атамнан да сұрадым, ағамнан да сұрадым, көкемнен де сұрадым, апамнан да сұрадым. Досты бәрі құлағын, дұрыс десті сұрағын. Бейбіт күні бәрі де жеңіс күні шырағын.